Сәлем достар, біз бүгін арабша алма пирогын әзірлейтін боламыз. Ең алдымен сары майға жұмыртқа, шымшым тұз, сода, 50 мл жылы суымызды және де керегінше ұн қосып, жұп-жұмсақ қылып қамыр елейміз. Қамырымыз қолға жабыспайтындай болуы тиіс. Дайын болған қамырымызды 30-35 минутқа суыққа қойып қоямыз. Енді салмасына заварной крем әзірлейміз. Ол үшін жеке ыдыста қант пен жұмыртқаны жақсылап қантымыз ерігенше араластырамыз. Артынша ванилин, ұн, не болмаса жүгері крахмалын қосамыз. Жақсылап араластырамыз. Заварной креміміз біркелкі болу үшін жылып тұрған сүтіміздің 1/3 бөлігін осы жұмыртқа массасына құямыз да жақсылап араластырамыз. Дайын болған массамызды жаңағы қайнап тұрған сүтіміздің жартысына құйып, жақсылап қоюлағанша араластырып тұрамыз. Дайын болған кремімізді жеке ыдысқа құйып, бетін ауа өтпейтіндей қылып жауып қоямыз. Енді алмамызды жуып, тазалап, осындай жіңішке бөліктерге бөліп тураймыз. Енді дайын тұрған заттарымыздан алма пирогын жасаймыз. Қамырымызды өзімізге қажетті формада дайындап, үстіне заварной кремімізді құйып, үстін тураған алмамызбен әсемдейміз. Енді осы дайындаған пирогымызды қызып тұрған пеште 1 сағаттай пісірамыз. Салмасы мен кремі тәп-тәтті болып үйлескен алма пирогымыз дайын. Жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Сүйіп жейтін пирогтарыңызға айналар сөзсіз. Сау болыңыздар.